Қайырлытан қымбатты көрермен, бүгін мен эфирге мынадай заманауи үлгіде тігілген шай көйлекпен және кәжекеймен шығып тұрмын. Өйткені бүгін біз дизайнер, стилист Лаура Базарбай қызымен бірге түркі тілдес ұлт өкілдерінің әртүрлі ұлттық киімдерін салыстырып, өзара ұқсастықтарын айтамыз. Алдарыңызда тұрған манекендегі киім ол балғар елінің ұлттық киімі. Қарап отырсаңыздар, үстіндегі мына ою өрнектері, әшекейі, ата-бабаларымыз ол кестелеп, яғни алтын түстес, күміс түстес жіптермен кестелеп, мінекей осылай әдемі қылып тоқыған. Ал мұндағы өрнек қазақтың қошқар мүйізіне. Тақияға тігілген мына әшекей шашпауға ұқсайтынын аңғару қиын емес. Келесі манекендегі ол Әзербайжан киімі, яғни ұлттық киімі. Қарап отырсаңыздар, бұл жерде де көмкерген неке күміс тастардан, алтын және моншақтардан көмкерілген осында керемет бел бұл. Осындай әдемі орамалмен әдемілеп бас киімнен төмен түсірген. Бінеке бұл біздің қазақ ұлттық киімімізге де ұқсап келеді. Тақиясы бізге ұқсайтын сияқты ол осы? Иә, тақиясы да бізге жақсы керемет келеді. Ал мынау бауырлас ел қырғыз халқының барқыттан тігілген шапаны мен кимешегі. Барлық киімде байқасаңыздар, ең бір керемет атрибут, яғни элемент ол алтын және күміс түстен, қызыл немесе жасыл түстерден тоқыған ою өрнектер. Алдарыңызда түркмен елінің ұлттық киімі. Бірінші көзге түсетіні ол мінеке осындай бас киімнен түсіп тұрған шашпау. Біздің алқаларға ұқсайды екен, біздер алқаны былай тағамыз ғой. Алқаларға да ұқсап келеді. Сосын неке жаңағы бұрынғы батырлардың сауыттарына да ұқсап келеді. Ал мына ішінде көлекке де күмісті жапсырады екен. Енді бұл жерде қарап отырсаңыздар, бір ерекшелігі енді бұл көліктерге де осындай күмістен жасалған әшекейлерді де тігіп шыққан. Түрік еліне келетін болсақ, көйлегі ерекше кетті. Көйлегі де ерекше, түрік пен кішкене армяндарында бір-біріне образдар бір-біріне қатты келеді. Башқұрттарды кіре келіп жатады, мысалға қарап отырсаңыздар. Алдарында мінекей алжапқыш сияқты бөлек-бөлек тігілген осындай керемет әдемі осындай жапырақшалар деп айтсақ та болады. Оны мінекей сыртын әдемілеп алтын түсті жіппен көмкеріп, оның ортасын осындай өсімдік түстес ою өрнекпен әсемдеген. Түріктер де оюмен көмкерілген тақия киеді екен. Оны өздері арнайы матамен әсемдейтін көрінеді. Бұл бас киім татар, башқұрт халықтарында да кездеседі. Татар ұлтыда женсіз кәжекейді жылтыр жіп басыл таспен өрнектейді екен. Ал өзбек халқының кең тігілген бүрмелі көйлегі біздің шай көйлегімізге қатты ұқсайды. Ал олар камзолдың мынадай түрін киеді. Ал алдарыңызда өзбек елінің ұлттық нақыштағы киімі, яғни мінеке үстіндегі камзолы, осындай өздерінің ерекше суреттерімен, өздері қолдан тоқып жасаған осындай орысша айтқанда принт матасы мінеке, оның жиектерін осындай алтын түсті жіптермен көмкерген. Және байқап отырсаңыздар, мінеке сыңғырлаған тиындардан және кестелеп тоқыған сондай керемет алтын түстен жіптермен көмкерілген сондай бас киім, артында үкісі бар. Иә, мұндай ерекше тақияны тұрмыс құрмаған қыздар киеді екен. Бұдан бөлек мынадай нұсқасы да бар. Оның пішіні төрт бұрышты әрі қолдан кестеленген. Иә, өзбек халқы мұндай үлгіні дөппі деп атайды. Ал мына образ жас келіншектерге арналған. Бешпет те, дөппі де таза асыл тастармен көмкерілген. Ал өзіміздің қазақ халқыда киім кешекке түрлі ою өрнек салып, оны этно стильде тігіп кигенді құп көреді. Барқыттан тігілген шапан мен тақияны жылтыр принтпен әсемдеу бізге де жат емес. Түсінгеніміз шапан мен көйлек те, сәукеле мен тақия да, оларды безендіретін ою өрнектер де түркі халықтарына ортақ. Иә, бұл да бірлік пен берекенің, татулықтың нышанындай.